Мен бейнеге кіріспей тұрып, әуелі бұл бейнемде қазақ әліппесіндегі әріптің әр қайсысын үйретіп отырмасымды айтып қояйын. Бұл жерге келіп тұрсаң, кем дегенде әріптердің дыбысын біліп келуге тиіссің. Соны білмесең, басқа біреуден үйреніп ал. Ендеше менің мақсатым не десең, басқа адамдар саған әліппенің ақау жерлері не екенінде, әр әріптің сипаты не екенінде, қай қосымшаны қай жерде жалғау керегінде саған түсіндірмес, соны мен осы бейнемде түсіндіріп беремін. Қазіргі қазақ кіріл әліппесінде 42 әріп бар. Бұл бейнеде мен бір бейресми әріпті қоса тұрамын, сондықтан 43 әріп бар дейік. Қазақтың төл әріптері нешеу десең, әрі кетсе 29 әріп болады, яғни 9 дауысты әріп және 20 дауыссыз әріп. Қазақтың төл дауыстылары осы. Жоғары жолда жуан дауыстылар тізілгенде, төмен жолда жіңішке дауыстылар тізілген. Қазақ тілінде буын үндестігі деген құбылыс бар. Жуан дауыстылар жуан дауыстыға, жіңішке дауыстылар жіңішке дауыстыға ілесіп тұрады. Буын үндестігін ескеруің керек. Себебі бұл әріптер біріне бірі пара-пар. О деген өге сәйкес, О деген өге сәйкес, О деген іге сәйкес, және А деген ә мен енің екеуіне де сәйкес. Демек жалғаудың алдындағы сөз ата немесе жылқы болса, табыс септік жалғауының н нұсқасы мен көптік жалғауының лар нұсқасы жалғанады. Сөз әже немесе іні болса, соған пара-пар н мен лер жалғаулары жалғанады. Оң жақта еріндік дауыстылар тұр да, сол жақта езулік дауыстылар тұр. Қосымшаларда кезігетін дауыстылар тек А, Е, Ы және І. Себебі ә мен еріндік дауыстылар әдетте біріншіден кейінгі буындарда кезігіп тұрмайды. Алайда мен ә әрпі әдеттен тыс кей сөздердің соңғы буынында да боп тұратынын айта кеткенім жөн. Ол дара буын сөзде болса, оған жалғанатын қосымша жіңішке дауысты жолына сәйкес болады. Бірақ ол сөздің аяғындағы бірінші емес буында болса не боларын білу үшін кінә мен күмән сөздеріне жалғап көрейік. Жалғаудағы дауысты дыбыс нұсқасы не ы не і болса, бұл жерде жіңішке дауысты болады. Кінәні, күмәнді, жалғаудағы дауысты дыбыс нұсқасы не а не е болса, бұл жерде жуан дауысты болады. Кінәлар, күмәндар. Буын үндестігі туралы әңгіме тамам. Бұдан былай мен оны айтпай-ақ, дауыссыз дыбыстарды ғана айтамын. Бірінші жолда ұяң дауыссыздар, екінші жолда қатаң дауыссыздар, үшінші жолда үнді дауыссыздар орналасқан. Үнділер ымырасыз және ымыралы болып бөлінеді. Мен қосқан бейресми әріп ымыралы үнді дауыссыз болады. Қазақ тілінде буын үндестігіне қоса, дыбыс үндестігі дегенде құбылыс бар болғасын, осы дауыссыздар топтарын ажырата алсаң, дұрыс қосымшаны жалғай аласың. З мен ж-дан басқа ұяң дауыссыздар сөздің соңында айтылуда да, жазбада да өзінің қатаң сыңарына ауысып кетеді. Араптан келген кітап сөзі түпнұсқада б дыбысына аяқталса да, қазақ тілінде п деп жазылады. Кейде кірме сөздің соңындағы дауыссыз қатаң айтылса да, парсыдан келген жат сөзіндегідей ұяң жазылуы мүмкін. Бұл дыбыстар қатаң айтылғасын, оларға жалғанатын қосымшалар да қатаңға жалғанатындай болады. Бірақ қосымшаның басында дауыссыз емес, дауысты дыбыс тұрса, сөздің аяғындағы к, қ, п әріптері г, ғ, б болып айтылып та, жазылып та кетеді. Қосымша жалғау кезінде қатаң қатаңға, ұяң ұяңға жалғанатыны анық. Бірақ бұл үдеріске үнді дауыссыздар қосылса, бәрін қысқа да нұсқа түсіндіретін ереже жоқ, әр қосымша әр түріше жалғана бастайды. Соны көрсету үшін осы 6 жалғауды көрсетейін. Мынаның әрбірінің 3 нұсқасы бар. Негізгісінің бас әрпі үнді дауыссыз болады да, және екеуінікі ұяң мен қатаң дауыссыз болады екен. Салыстыру үшін мен әуелі соңғы әрпі дауысты және ұяң дауыссыз болатын бір сөзді мысал қылып көрсетемін. Соңғы әріп ұяң болса, жалғауда ұяң болады. Соңғы әріп дауысты болса, үнді нұсқасы жалғанады екен. Соңғы әрпі үнді сөздің бәріне бірінші жақ жекеше жіктік жалғауының негізгі нұсқасы жалғанады да, табыс септік жалғауы болса, керісінше кілең ұяң нұсқасы жалғанады екен. Ілік септік жалғауы болса, соңғы әрпі ымырасыз сөздер дауыстыға еріп кеткенде, соңғы әрпі ымыралы сөздер ұяң дауыссыздың тобына қарап кеткен. Бірінші жақ көпше жіктік жалғауы бұны төңкеріп алған екен. Оған көптік жалғауы көбінде ұқсай келіп тұрса да, осы бір сөз үнді дауыссыздар қосарланып келмейді деген ережеден басқа топқа ауысып кеткен. Шығыс септік жалғауы ең оғаш болса керек. Соңғы әрпі ұяң сөз тобына құр соңғы әрпі ымыралы сөздер жатып кетпей, соңғы әрпі дауысты сөзде қосылып кеткен. Жалғаудың негізгі нұсқасын жалғайтын сөздер не десең, олар соңғы әрпі ымырасыз сөздер және тәуелденген сөздер. Тоғайтері, қай дыбыстан кейін қосымшаның қай дербес нұсқасы жалғанатынын үйреніп ал. Төл қазақ әріптерінің бәрі осы болды, енді әліппенің қалғанын да көрсетейік. Бұл бөтен әріптердің көбі дұрыс бейімделмеген кірме сөзде ғана қолданылса да, осы екеуі төл сөзде де, төл қосымшада да жиі қолданылып кеткен. Енді олардың қазақ тіліне тиген мыңдаған зиянын дұрыстап түсіндірмесем болмайды.
Ақыры біз ый мен у әріптері неліктен зиянды әрі қисынсыз деген осы бейненің ең маңызды әрі күрделі тарауына келіп қалдық. Бұлар дауысты әріп деп ойлап қалсаң қателесесің, қазақ тілінде олай емес. Бұлар 1938 жылға дейін қазақ тілінде тіптен болмаған, сол жылы әліпбиге еніп, қазақтың төл дауысты дауыссыз дыбыс тіркестерін алмастырып кеткен. Ый әрпі ы немесе і дауыстысы мен ый дауыссызы біріккенін білдіреді. Мый, бей. Кей сөзде у әрпі құр қазақтың төл дара у дауыссызын білдіреді. Қазіргі әліпбиде бұл дыбыстың өзіне ғана тән әрпі жоқ. Тау, әуен. Басқа сөздерде ый сияқты у әрпі де о немесе ү дауыстысы мен у дауыссызы біріккенін білдіреді. Су, елу. Бұл жасанды әріптер неге зиянды екенін білгің келсе, осы түрленген етістікке зейін сал. Оқымайды, естімейді, оқымауға, естімеуге. Мұнда әуелі бүтін түбір, одан соң болымсыздық жұрнағы, одан соң не көсемше жұрнағы, не тұйық етістік жұрнағы, және аяғында тағы бір жалғау бар. Болымсыздық жұрнағы бар жағдайда бәрі ойдағыдай. Түбір мен қосымша толық жазылған, оның басы аяғы анық, ешбір жасырын әріп жоқ. Бұған қарап әліппеміз керемет деп айтар едің, бірақ енді жұрнақты алып тастап, болымды етістік жасап көрейік. Оқиды, естиді, оқуға, естуге. Тұйық етістіктің ықпалынан езулік дауысты еріндік дауыстыға айналып кеткеннен бөлек, дыбыстың бәрі әлгідей қалды, бәрі төл қазақ дыбысы. Бірақ жазбада сен құр болымсыздық жұрнағын алып тастап құтылмассың. Оның екі жағындағы бір әріпті де алып тастап, орнына өзіне ғана тән дыбысы жоқ жасанды әріпті қосуға тиіссің. Енді түбір де қысқарған, жұрнақ та жоғалып кеткен, мөрпен бас аяғы да беймәлім болып кеткен. Бұлардың басқа да зияны көп. Бұның бәрін біліп қайтемін, ый мен уды қазақ тіліндегі 10-шы және 11-шы дауысты деп көрсем болмай ма десең, тағы адасасың. Қосымша жалғағанда бұл екеуі дауысты дыбыс емес екенін үнемі ескеріп отырмасаң болмайды. Үшінші жақ тәуелдік жалғауы сөздің соңғы әрпі дауыссыз болса, сөзге тікелей жалғана береді. Ай, үй, айы, үйі. Бірақ сөздің соңғы әрпі дауысты болса, сөз бен жалғаудың арасында қосымша с әрпі қосылады. Ата, әже, атасы, әжесі. Буын аяқталған жерді нүктемен белгілеп қойғанымның арқасында бірінші буыннан кейінгі буынның әрбірі не сөздің соңғы дауыссызынан, не с дыбысынан басталуға тиіс екенін байқай аласың. Осы жасанды ый мен у әріптері бар сөздерге қарасаң, біріншіден, буын үндестігі не боларын көре алмайсың, оны бөлек жаттап алуыңа тура келеді. Екіншіден, тәуелдік жалғауын жалғасаң, с дауыссызы қосылмайды, демек бұл әріптер дауысты дыбыс емес екеніне де көзің жетіп тұр. Бірақ жазбада бөтен әріптер жазылғанының кесірінен, бірінші буыннан кейін еш буын дауысты дыбыстан басталмайды деген қазақ тілінің қасиеті жойылайын деп бара жатыр. Бұл жағдай қазақтың өзіне де беймәлім болып тұр. Олар әуен сөзін буынға дұрыс бөле алса да, керуен сөзін буынға қате бөліп кетеді. Бұл екеуінің ақырғы буыны дәлме-дәл ғой. Бірақ у әрпі әуен сөзін құртпай, тек керуен сөзінде өз алдындағы дауыстыны жұтып алып тұрғасын, қазақтар керуен демей, керуен деп кеткен. Әрпінің алдындағы ый дыбысы тек дауыссыздан басталмайтын сөз басындағы буында айтылуға тиіс еді. Сөз ортасында ондай болмайды. Осы әліппе қазақ ауызекі тілін жазбада жөндеп көрсетудің орнына, керісінше өз ақауын ауызекі тілге де енгізіп, оны бұрмалап келе жатыр. Дәл осы ақаулы әліппенің әсерінен осы сөздерде бөлінген, басқа мыңдаған сөзде бөлінген. Ю деген құр алдынан ый қосылып келген у, демек уға тән ақаудың бәрін ю да өз бойына алып жүр. Мысалы, жию мен тыю айырмашылығы жазбада анық емес. Біз бөгде әріптерді қолданбай, төл әрпімізді ғана қолдансақ, бәрі анық болар еді. Я деген құр ый мен а қосындысы, ұя мен пияз сөздеріндегідей. Жаңа айтқанымдай, бұрын қазақ тілінде бұл әріптер жоқ болған заман да бар еді. Меніңше елімізде 1929 мен 38 жылдар арасында қолданылған жаңа әліп әліппесі қазақ жазба тіліне ең лайық, ең келісті еді. Мен қазақтың 29 төл әрпі дегенім, сол әліппедегі әріптің бүкілі еді. Енді қазіргі кіріл әріптерін сәйкесінше жаңа әліптегі бұрынғы нұсқасына алмастырып көрсетіп берейін. Ал енді қара. Мен дәл осы әліппеге қайтуымыз керек деп отырған жоқпын, себебі бұл әліппедегі әріптерге қазіргі компьютерлер қолдау көрсетпес. Бірақ дәл осы әріп жүйесін негіз қылып заманауи әліппе жасауға болады. Жаңа әліптің осы әріптерін мен өзгертпей қалдырармын да, осы әріптердің мәнін өзгертпей, сырт келбетін ғана жаңартамын. Енді осы әліппе қазақ жазбасына ең лайық деп ойлаймын, қазағымыз осыны қолданса екен деп тілеймін. Осы әріптер неткен керемет. 1938 жылға дейін бізде езулік жақта тек ы мен і дауыстылары мен ый дауыссызы және еріндік жақта тек әлгіге сәйкес о, ү мен у әріптері бар еді. Бірақ содан бері әліппемізге бәрін қиындататын, буын жүйесіне келіспейтін дауысты дыбыс сымақ ый қосылды да,
еріндік жақта соған сәйкес у қосылып қана қоймай, тіпті төл дауыссыз дыбысымызды да жеке әрпінен айырған. Енді үкімет қарастырып отырған латын әліппе нұсқасы бәрін одан бетер ушықтырып, езулік жақтағы төл ый дауыссымызды да жойып қойып, бұрын жұп дауысты әріп болған жерге дүбара үшіншіні де бекітіп қоймақ екен. Соған қоса олар уай әрпін кең тараған түркі тілдері ұқсап ый үшін қолданбай, славян тілдеріне еріп ы дыбысына арнап кеткен. Түркі тілдерін айтып қайтемін десең, үкімет түріктер ойлап тапқан нүктелі және нүктесіз ай әріптерін қолданайын деп тұрғасын, бұның түркі тілдеріне тікелей қатысы бар. Сондықтан қазіргі таңдағы түркі жазбаларын да салыстырып берейін. Қазақстандағы осы жер атаулары қарақалпақ, қырым-татар, түрік, өзбек тілдерінде қалай жазылатынын байқап көр. Бұл тілдің бәріне ортақ қағидаға сүйенсек, нүктелі ай деген дауыссыз емес, жіңішке дауысты, нүктесіз ай деген жіңішке дауысты емес, жуан дауысты, уай деген жуан дауысты емес, дауыссыз, және кәдімгі ю деген дауыссыз емес, жуан дауысты болады. Қазақтар ғана нүктелі ай мен қарапайым ю әріптерін өз тілінің төл дыбысына арнамай, Кеңес одағы кезінде ойдан шығарылған жат әріпке арнап әлек болып жүр. Мен болсам, ондай дүбара әріптерді алып тастағасын, менің нұсқам басқа түркі тілдеріне де ұқсайды, бұрынғы қазақ тіліне де сәйкес келеді. Қазақтардың есіне өз төл дыбыс жүйесін салайын деп осы бейнемді жасадым. Көп рахмет.